Шегебай мен Алдаберген. Кеш қараңғылығы үйіріліп, ауыл адамдары малдарын жайғап болған. Жер ошақтарда жылтылдап от жана бастаған қоңыр-іңір шақта, ауыл сыртындағы дөңеске қарай екі кісі әңгімелесіп келе жатты. Бұлардың бірі жасы 30-дан әлде қашан асып кеткен, тікірейген қара мұртты, өткір қара көзді, сөйлескенде адамның жүзіне тіке қарап, ойындағысын мәймөңкелемей тура айтатын ауылдық кеңестің төрағасы Сырлыбаев Шегебай еді де, екіншісі ауылдық кеңестің хатшысы Қамбаров Алдаберген деген жас жігіт еді. «Я, сонымен не болды? Бардың ба? Сөйлестің бе?» деді иықты, мығым денелі Шегебай жанындағы шіңішкелеу, бойшаңдау келген Алдабергенге бұрыла қарап, тағатсыздана сұрақ қойып. «Сөйлестім», деді Алдаберген. «Бірақ түк бітіре алмай